Ұстаз. Ұстаз болу жүректің батырлығы, ұстаз болу сезімнің ақылдығы, ұстаз болу мінездің күн шуағы, ұстаз болу адамның асылдығы. Бүгін мен Құдайберген Жұбанов атындағы университетінде жүріп, бір ойға келдім. Педагог болу бұл жай ғана мамандық емес, бұл өте үлкен жауапкершілік. Себебі сен тек сабақ бермейсің, сен жас болашақты қалыптастырасың. Мұғалім болу бұл жай ғана мамандық емес, бұл болашаққа әсер ету. Ұстаз күн сайын бір сыныпқа кіреді, бірақ ол жай ғана сабақ өтпейді. Ол сенім береді, қолдау көрсетеді және бағыт сілтейді. Бір дұрыс сөз, бір жылы көзқарас баланың өмірін түбегейлі өзгертуі мүмкін. Бәлкім дәл осы жерде болашақ ұстаздар білім алып жатқан шығар, ал ол болашақ біздің қолымызда.